Катар үкіметке қызмет ететін шетелдіктердің айлығын азайтты. Коронавирустың кесірінен көп шығынға ұшыраған ел өз азаматтарының жағдайын жасау үшін осындай шешім қабылдапты. Қатардың қаржы министрі үкіметке қызмет ететін шетелдіктердің айлығын 1 маусымнан бастап 30%-ға қысқарту туралы шешім қабылдады. Біразын 2 айға дейін ақысыз демалысқа жіберген. Себебі мұнайдың арқасында әлемдегі ең ауқатты елдердің қатарына енген мемлекет қазына қаржысын үнемдеуге кіріскен. Қазір бюджет шығынын азайтып, қарызды шектеу жағы қарастырылып жатыр. Катар 2 жылдан соң футбол бойынша әлем чемпионатын өткізу үшін сәуір айында 10 миллиард доллар көлемінде несие алған еді. Енді оны қайтару оңай болмайтын. Себебі қазір мұнай арзандап кетті. Коронавирустың кесірінен келген шығын шашылтыпкен. Қара алтынның арқасында шалқыған Оман мен Біріккен Араб Әмірліктері де қыруар ақша алып келген шетелдіктермен қош айтысып жатыр. Ал Кувейт премьер-министрі болса, үкіметте жұмыс істейтін өзге ел азаматтарының үлесі жергілікті жұмыс күшінің 30%-нан көп болмауы тиіс деп мәлімдеме жасады. Енді бұл мемлекет мұнай саласын дамыту үшін жұмыс істеу белгілі шетелдіктерді жаппай қысқартады. Катар билігі үшін мұндай шешім қабылдау оңай соқпаған анық. Себебі бұл жақтағы жұмыс күшінің 95%-ы шетелдіктер. Қысқартудың соңы экономикалық өсімнің төмендеуіне алып келеді. Тұтыну көрсеткіші құлдырайды, жұмыс істейтін адам жетіспейтін болады. Оксфорд университетінің жаһандық экономикаға болжам жасаумен айналысатын сарапшылары үкіметтің осы шешімінен кейін елде жүргендердің 10%-ы шекара асып кететінін айтады. Бұл үлкен шығын. Катар Эйруэйс, Катар Петролиум сияқты ірі өндіріс орындары экспорттармен қошайтысуды бастап кетті. Олардың әрқайсысында кемі 50 мыңға жуық адам қызмет еткен. Шетелдіктердің өз еліне оралмасқа амалы жоқ, өйткені көптеген жеңілдіктерден қағылды. Бұрын олар айлықтан бөлек жоғары бонус алатын, демалыс кезінде әуе билетінің шығынына дейін мемлекет төлейтін еді. Енді оның барлығы көзден бұл ұшты.